амансыздар. Бүгін міне арайлы бақыттан атты жаңа күн келді. Төтенше жағдайға байланысты бәріміз үйде қашықтан отырып жұмыс істеп жүргендіктен бүгін міне таңғы асты асықпай әзірлеуге мүмкіндік бар. Сондықтан үйдегі отбасы мүшелерінің барлығы ұйқыдан тұрғанша мен оларға сәбіз бен қызылшадан салат және ботқа түсіруді жөн көріп тұрмын. Сәбізді тұйқыдан түсіреміз. Жалпы сәбіздің пайдасы өте көп. Бұл үйде отбасы мүшелерінің бәрі сәбізді жақсы көреді. Бала күнімде өзімде сәбізді көп жейтінмін, өйткені үлкендер сәбізді көп жесең бойың өседі деп айтатын, және соған біз сенетінбіз. Дегенмен өзің жаратылысыңнан аспайды екенсің. Бойың бір керемет ұзын болып өсті деп айта алмаймын, бірақ бізде қазір балаларымызға осы сәбіздің, қызылшаның, басқа да көкөністердің, жемістердің пайдасы туралы айтып отырамыз. Қазір осының бәрін жасап біткеннен кейін, осының бәрін дайындап болғаннан кейін отбасы мүшелерінің бәрін дастарханға шақырып, таңғы асымызды асықпай бірге ішеміз. Егер қашықтан жұмыс істеу режимі болмаған кезде, оның бәріне мен аса үлгере бермейтінмін. Бұл қашықтан істеудің бір тиімділігі отбасы мүшелерінің жанында болып, балаларға көбірек көңіл бөлуге мүмкіндік беріп отыр. Ал батамды берейін, арта берсін берейін. Қойға толып өрісім, алсы түсін кенейін. Құлмын тайын сұрқырап, тасын бағын мерейін. Басыңа бұлт қонбасын, өмір күлің солмасын. Төбің өгін ұялып, тірлігің доңдасын. Төтенше жағдайға байланысты қашықтан жұмыс істеу режиміне көшкендіктен бүгін міне жұмыс күні басталды. Ноутбукты қосып, компьютерді қосып, электронды поштаға келіп түскен хаттарды, сұрақтарды, тапсырмаларды қарап жатырмын қазір. Не көріп тұрмын, маған сұрақтар деген файл келіпті. Ол сұрақтарды қазір қайдан келгенін, ішінде қандай тапсырма бар екенін көреміз. Сыйақы беру туралы ақпарат келіп түсіпті қазір енді. Сол бойынша мен өзімнің әріптесім Залинамен сөйлесіп, екеуміз жұмысымыздың бағытын анықтап аламыз қазір. Бөлісіп аламыз жұмыстарымызды. Залина, қалың қалай? Сәлем. Жақсы, шүкір аха. Мен міне почтаны ашып едім, екі хат келіпті бүгінге. Екеуі болды, үш хат жалпы. Біреуі порталдардан келіпті, ішінде орысша және қазақша сауалдар бар екен. Соған қазір сұрақтарды өзіңде көрсең, иә, мен қарап шықтым. Негізінен бізде бар жауаптары, бар сұрақтар екен, бірақ кейбіреусінің жауап жоқ екен. Оны енді өзіміз басқармаларға хабарласып, қазір қай басқармаларға хабарласуымыз керек, бөлісіп алсақ, иә? Сен бірінші почтаны көріп алсаң, сосын тағы да хабарласып, жұмысымызды бөліп алсақ. Сосын екінші тағы бір файл келіпті, ол медицина қызметкерлерінің не сыйақы беру туралы қысқаша ақпарат екен. Сонда орысша қазақша дайындап өзіміз. Да, үлкен материал жасаймыз, да? Иә, үлкен материал жасап сайтымызға қойсақ, сосын әкімдіктің жетісу гов сайтына, сосын барлық республикалық порталдарға, сайттарға ақпарат түрінде, мақала түрінде хабарлама таратсақ. Неғұрлым бірінші источник өзіміз болып, ақпарат көзі өзіміз болып бірінші таратсақ, әлдеқайда ақпарат нақты, шынайы шығады да, сондықтан жедел жасағанымыз дұрыс шығар. Қазір түсінбеген нәрсеміз болса, арасында хабарласып, ақылдасып отырармыз, иә. Басқармалардың да тізімін жасап, қазір сұрақтарға керек деген басқармаларды
бөліп алармыз, е, онда. Хабарласамыз. Аха, хабарласамыз. Аха, жақсы. Міне енді оқушылар мен студенттердің қалай жұмыс істеп жатқанын, қашықтан қалай оқып жатқанын қазір міне көреміз. Студент қызым міне сөз, яғни студенттің өздік жұмысын дайындап, қазір оқытушыларына осыны жібереді. Сол сияқты мектептің оқушылары да міне алтысынан бастап сабақ басталады. Сондықтан міне қазір физика, математикадан есеп шығарып дайындалып жатыр. Мынау енді біздің Қараталдың жағалауы. Қазір көктем, көктемде мына жерде адамдар көп жүретін. Балалар ойнайтын алаңдар бар, мына жерде үлкендер серуендейтін. Бірақ қазір төтенше жағдайға байланысты оның бәріне адам көп жүретін жерде жүруге тыйым салынған шығуға. Қазір бір жерде міне пост тұр. Осы постта кезекшілер сол адамның осы жерде жүрмеуін қадағалап, бақылап отырады. Бұрын халық нөпір болып жүретін орын қазір міне көріп тұрсыздар. Тым-тырыс. Қайығымда, қойсадағы алтында. Су үстінде тұрам ылғи қалтылдап, өзгелерге қалай, не деп кінәрдім, өз көлеңкем ұстатпайды отырмақ. Күнде солай, киім киім ас ішіп, ал кім көре алар дейсің бас ішін, жасса сол көңілінсіз жасысын, тасса сол көңілінсіз тассын. Онда бөлек ауаның да қысыма, онда ерек естіледі құс үні. Сен жанымен тұраласың тілдесіп сөйлегенде адамдардың мүсіні. Мендегі әлем көрінбейтін бір әлем, онда да бар биік жота, құба бел. Сол әлемнің бар асылын сіңірде сәт туғанда бір жарқ етіп шыға кел. Не қазір төтенше жағдайға байланысты жас 65-тен асқан үлкен кісілерге үйден шығуға шектеу қойылған, сондықтан аналарымыз міне екі қолға бір жұмыс тауып өздері жүн түтіп отыр, көрпеге арнап. Арасында қарапайым столдан теннистің столын құрастырып, қолдан балалармен бірге теннис ойнаймыз. Оп, кішкене-кішкене. Қызымыз Арайлым екеуміз бос уақытымызда бірге домбыра тартып, ол менен домбыра үйреніп жүр. Қазір өзі аздап сырқаттанып қалды, ветрянка шығып, бірақ соған қарамастан ол бізге кедергі келтірмейді, е? Біз домбырамызды үйренуді жалғастыра береміз. Қалғаны желбір жекен. Қазір тартып үйреніп жатырмыз, соны жалғастырайық. Біз екеуміз алдымен дыбысын бір дилеп алайық домбыраның. Астыңғы шегін маған бер. Болды, тұра тұр. Ал, кеттік. Желбір жекені бастаймыз. Сонда дыбысы жақсы шығады. Екінші жолына кеттік, екінші жолын. Қазір азық-түлікке шығуға тура келіп тұр. Сондықтан төтенше жағдайдың талаптарына сәйкес маска тағып және бір реттік қолғап киіп далаға шығатын боламын. Азық-түлікке кеттік. Дүкеніне кіріп шықтым, барлық қажеттіліктерімді алдым. Енді орындықта сәл тынығып алғым келді. Қазір көктем, міне өзеннің гүрілі естіліп тұр. Құстың шықылықтаған әнін естіп отырмын.
осындай бір тамаша күнде көңілімізді көтеріп, көктем туралы өлеңімді оқып берсем деймін. Гүл көктем жетсе аптығып, қаларсың қалай аңғармай. Дауыстың бәрі саптынып, құсыны ғана қалғандай. Біз жаққа жетсем деуменен, сарқылған шығар күшталай. Сағынтып әуен кеудемнен, сарнатып әуен кеудемнен сағынтып жеткен құстарай. Дос санап барлық адамды, яда салдың бұтаққа. Көктемді күткен ғаламды қанаттарыңмен құшақта. Қарасаң сонау алысқа көрінер мекен түп шынар. Жер деген бәлкім ғарышта қалықтап жүрген қыз шығар. Көңілімді шатқып көтерген, байланып қалдым бірінде. Бір күні сөйлеп кетем мен қанатты құстың тілінде. Осайша бір күнім аяқталды. Бұйырса ертең қашықтан жұмыс істеу, онлайн өмір сүру қайта жалғасады. Десе де жаһанды жаулаған індетті еліміз жылдам жеңіп, ауыртпалықты бәріміз бірге еңсеріп шығамыз ғой деп сенемін. Жақсы күндерде жолығайық.